Алтын кемер белге сән, алтын қылыш ерге сән. Алтын сырға құлақты ауыртады, алтындаған етік аяқты ауыртады. Ана көктемдегі таңға да көркемдік алып береді. Ана көркі алдындағы баласы, қала көркі үйі, орман, ағашы. Арамдық адамның ажарын бұзады, антұрған халықтың базарын бұзады. Арғымақ атқа алтын тасты ер керек, ажарлы әйелге алтын басты ер керек. Арғымақ атқа жал бітпей, сән бітпейді, азамат ерге әл бітпей, мал бітпейді. Арғымақ көркем көрінер, өкпе бауыр жалымен, ер жігіт көркем көрінер, өріс толы малымен. Арғымақтың баласы арыса сыны қайтар ма, асыл заттың баласы дұшпанға сырын айтар ма? Арманымен ер сұлу, орманымен жер сұлу. Арықтың көркі сәмбі тал, аттың көркі құйрық жал. Арын сатқан ер оңбас, ажарын сатқан сер оңбас. Асқан сұлулықтан аз ғана бақыт артық. Астың дәмін тұз келтірер, ауылдың сәнін қыз келтірер. Асы бар аяқ әдемі, асы бар қазан сүйкімді, досы бар адам сүйкімді. Асың дәмді болса, көңілің сәнді болар. Таудың көркі тасы менен бұлағы. Ауыз бен тілдің көркі сөз. Ауыз көркі тіл, тілдің көркі сөз. Ауыл үйдің моншағын күндіз ұрлап, түнде тақпа. Ашу кейіпті бұзады, білім биікті бұзады. Әдемі киім өзіңе, тәтті асыңды елге бер, қонақ күтіп сыйласаң, атың шығып ел кезер. Әдемілігіне қарама, әдебіне қара. Әдемілік ақылдыны сынды қылады, ақылсызды жынды қылады. Әдепті келін ауылдың көркі. Әділін айтсаң, әдемі айтқаның. Әйел ақылсыз, бақа көріксіз. Әйел сұлу, еркек ақылды болуы керек. Әйел үйдің ажары, бала үйдің базары. Әйел үйдің көркі, еркек түздің көркі. Әйелдің ақылдылығы сұлулықта, еркектің сұлулығы ақылдылықта. Әр сұлудың бір міні бар. Әркім қылса өзіне, сүрме қояр көзіне. Әсем мінез аққуды айдын шалқар көлде көр, жаны сұлу аруды жадырай қонған елде көр. Әсемдік әйелге, қажырлық ерге жарасады. Осындай даналардан қалған тағылымды әңгімелерді тыңдағыңыз келсе, арнаға жазылып, лайк басып, қолдау көрсетіңіз. Бұл сөздер жүрекке жетсе, жақындарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Даналық сөздер сіздің өміріңізге бағыт берсін.